Қазақстандағы ұжымдастыру мәселесін қарастырмас бұрын, біз ең біріншіден 20-шы ғасыр басындағы Қазақстанның әлеуметтік, экономикалық және саяси жағдайына тоқталып өткеніміз дұрыс болады деп мен ойлаймын. Өйткені Қазақстан жері, Қазақстанның елі 20-шы ғасырдың басында Ресей империясының құрамында болатын. Ал Ресей империясы ғасыр басында әлемдік саясатта өзіндік бір орны бар империя болып қалыптасқан мемлекеттердің бірі болатын. Бірақ та Ресей империясында әлеуметтік және саяси процестер Батыс Еуропадағыдай жедел дамыды деп айта алмаймыз. 300 жыл басқарған Романовтардың әулетінің саяси саясаттағы орны және де осы Ресей билігін басқаруы белгілі бір дәрежеде сәтсіздікке ұшырай бастаған болатын. Қарап алатын болсақ, ғасырдың басындағы жұмысшылардың ереуілдері, 1916 жылғы көтеріліс, Ресей империясының бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысу мәселелері, осының барлығы патшаны тақтан шайқалтты деп айтуымызға болады. 1917 жылы ақпан буржуазиялық революциясы орын алғаннан кейін Қазақстанда демократиялық ағартушылық бағыттағы қозғалыстар, ұйымдар орнала бастаған болатын. Ал 17-ші жылдың 25-ші қазанында бәрімізге белгілідей большевиктер бастаған топ Петроградтағы билікті өз қолдарына алып, былайша айтқан кезде партияның үстемдігін орнатқан болатын. Осы большевиктердің үкімет басына келуімен Қазақстанда қоғамдық саяси өмірінде, әлеуметтік экономикалық өмірінде бірнеше үлкен өзгерістер болды. 17-20 жылдардағы азамат соғысынан кейін түпкілікті кеңес үкіметінің орнауы себебінен Қазақстанда да көптеген өзгерістер болған. Ең бірінші бұл өзгеріс әрине әлеуметтік экономикалық хал-ахуалды қалпына келтіру. 1921-ден бастап 1929 жылдары жаңа экономикалық саясат Қазақстанда жүріп өткен. Жаңа экономикалық саясат шын мәнінде де елдің әлеуметтік ахуалының жақсаруына өз септігін тигізді. Айта кетер болсақ, жаңа экономикалық саясат кезінде төңкерістің алдындағы орын алған жәрмеңкелер, Қоянды жәрмеңкесі, Қарқаралы жәрмеңкесі, осы жәрмеңкелердің барлығы қайтадан жұмыс жасап, халықтың сауда жасауына, не болмаса әлеуметтік жағдайын көтерілуіне біршама қолғабыс тигізді. Жаңа экономикалық саясаттың тағы бір ерекшелігі бұл жерде ұсақ саудамен айналысуға, жекеменшік саудамен айналысуға рұқсат берілген болатын. Осы ретте қарап отырсақ, жаңа экономикалық саясат азамат соғысынан кейінгі күйзелген шаруашылықты, Қазақ жеріндегі шаруашылықты қалпына келтіруге үлкен өз септігін тигізді. Бірақ та 1925 жылы Қазақ ұлткөлік партиясының басқаруына Федор Исаевич Голощекин жіберілген болатын. Голощекин Қазақстанға келіп, жағдаймен танысып, Сталинға ұзын ырғалы үлкен хат жазды. Ол хатта ол Қазақстанда қазан төңкірісі болған жоқ, Қазақстанда кеңес өкіметі түпкілікті орнаған жоқ, сондықтан да Қазақ елінде кіші қазан революциясын ұйымдастыру керек деген үлкен бір пікірді сол кездегі КСРО-ның басшысы Сталиннің алдына қояды. Ал Иосиф Виссарионович Сталин бұған қарсы болмайды. Сондықтан да 1925-тен бастап, Голощекиннің келуінен бастап Қазақстанда, Қазақстанның қоғамдық саяси өмірінде, әлеуметтік экономикалық өмірінде үлкен күрделі өзгерістер болғандығын біз айтып өтуіміз керек. Сонымен қатар 1927 жылы партияның 15-ші съезі жарияланды. Бұл 15-ші съезде бүкіл кеңес одағында ұжымдастыру мәселесі қолға алынған болатын. Ұжымдастыру Қазақстанда үлкен кең ауқымды жоспарлы жүрді деп айтуымызға болады. Ұжымдастыруға қарсы қазақ зиялыларының, әсіресе Әлихан Бөкейхановтың, сол кездегі экономист Чаяновтардың өзіндік бір пікірлері болды. Олардың пікірлерінше қазақ шаруашылықтарын ұжымдастыруға әлі ерте деген өте дұрыс пікірді айтқан болатын. Бірақ та кеңестік бір партиялық жүйе бұл пікірлермен санаспады, өз саясаттарын жүргізе берді деп айтуымызға болады. Мысалы, қазақ зиялыларының және жаңа айтқан экономист Чаяновтардың пікірлері қазақ шаруашылықтары ежелден көшпелі мал шаруашылығымен айналысқандықтан, олар қыстауға, жаз жайлауға өз малдарын жаятындықтан, бірден барлық бір орталыққа ұжымдастырсақ, үлкен бір шаруашылық күйзелісіне ұшырауын алға қоятын болатын. Бұл шын мәнінде де дұрыс пікір еді. Бірақ та партиялық билік бұл ғалымдарды қудалап, әсіресе алаш зиялыларын қудалап, бұл пікірмен мүлде үзілді-кесілді келіспеді деп айтуымызға болады. Коллективтендірудің, ұжымдастырудың ең бірінші шарасы бұл 1927 жылғы бай және орташа тап өкілдерін
тәркілеуден басталды. Бұл конфискация деп аталады. Осы тәркілеу, науқаны, тәркілеу науқаны бүкіл Қазақстан аумағын қамтыды деп айтамыз. Орташа және бай шаруашылықтар 5000-нан астам Қазақстанда тәркіленді. Барлығының малдары жиып алып, оларды жер аударды деп айтамыз. Мысалы қарап отсақ, Сырдария өңірінің байларын батыс Сібірге, шығыстағы бай және кулактарды, орыс ұлтына қатысты кулактарды бұл кезде тәркіленген болатын, оларды оңтүстік жаққа алма кезек алмастырып отырды деп айтуымызға болады. 1929 жылдан бастап коллективтендіру ұдайы түрде күрделі жүрді деп айтамыз. Сонымен қатар ұжымдарды, шаруашылықтарды тездетіп, лезетіп жүру барысы орын алды. Атап айтар болсақ, сол кездегі белсенділер, колхоз белсенділері 3 күннің ішінде бірнеше мың шаруашылықты ұжымдастырып жіберген болатын. Осындай мақтан шығатты, телеграмманы Мәскеуге үсті-үстіне жіберіп жатты. Бұлардың барлығы, былай қарап отырсаңыздар, сол кездегі асыра сілтеу мен тез қимыл мен шаруашылықтардың барлығын күйретіп атқан болатын. 1929 жылы Қазақстанда 40 миллион бас мал болса, 1932 жылы ол 40 миллионнан 4-5 миллион бас мал қалған болатын. Ұжымдастырудың салдарынан 1931-32-33 жылдары алапат аштық болғанын да біз жақсы білеміз. Мысалы, сол кездегі қазақ халқының 1 миллион 750 мыңнан астам, немесе 40% қазақ халқы құрбан болды. Қазіргі біздің тарихшыларымыз, демографтарымыз осы мәселені жақсы көтеріп жатыр. Сол кездегі қазақ ауылдарындағы алапат аштықтың болуы, сол кездегі дәстүрлі шаруашылықтың қирауы, былай қарап отырсаңыздар, сол кездегі үлкен бір жеке халықтың, қазақ халқының үлкен трагедиясына айналып отыр. Ашаршылықтан босқан халық құрбан болды. Жарты шаруашылықтар көрші мемлекеттерге шекарасып, көрші мемлекеттерге ауып кетті. Атап айтар болсақ, Батыс Моңғолияға, Қытайға, Қытай арқылы Иранға, Үндістанға, Пакистанға, Түркияға қазіргі уақыттағы осылардың барлығы осы уақыттарда көшіп кеткен болатын. Соның нәтижесінде қазіргі уақытта әлемнің көп мемлекеттерінде қазақ диаспоралары қалыптасып отыр. Осы ұжымдастыру салдарынан қарап отырсаңыздар, Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дүниесіне ғана емес, сонымен қатар рухани әлеміне де үлкен зиян келтіргенін баса айтқанымыз жөн. Ұжымдастыруға қарсы халық наразылығы да болып өткен. Мысал айтар болсақ, Зайсан өңірінде, Батыс Қазақстанда, Созақта, Абралы Шыңғыстау өңірлерінде осы ұжымдастыруға қарсы шаруалардың үлкен көтерілістері болды. Бұл шаруалар алдындағы малынан айырылғандықтан, екіншіден аштан қырылып жатқандықтан кеңес өкіметіне қарсы шығуға мәжбүр болғандығын айтамыз. Бірақ та кеңес өкімет кезінде бұл шаруалардың көтерілісін бандиттік шаруашылық, кеңес өкіметіне қарсы шаруашылық деп әділ баға берілмеген болатын. Біз 1991 жылы 16 желтоқсанда тәуелсіздік алғаннан кейін бұл мәселе қайтадан қаралып, қазір бұл бас көтерулерді 20-30 жылдардағы ұлт азаттық көтеріліске жатқызу мәселесін тарихшы ғалым Талас Омарбеков өте орынды қойып отырғанын да айтып кетуіміз керек. Шаруалық көтерілісінің негізгі мақсаты бұлар өздерінің алдындағы малдарын қайтарып алу болды. Екінші, үкіметтен астық алып, оны қарапайым халыққа таратып беру мәселесі қойылған болатын. Осы ұжымдастыру кезіндегі Шыңғыстау көтерілісін біз жеке айтып өтуіміз керек. Өйткені Шыңғыстау көтерілісіне қатысты деп сол кездегі Құнанбай әулетінің ұрпағы, қазіргі үш алыптың бір Шәкәрім Құдайбердіұлы да ашаршылық кезіндегі Шыңғыстау көтерілісін ұйымдастырды деген себеппен ол кісі 1931 жылы большевиктердің қолынан құрбан болған болатын. Осылай сол кездерде қазақтың үлкен алыбы, былай қарасаңыздар, партиялық большевиктердің диктатурасының саясатынан құрбан болғандығын біз айтып өтуіміз керек. Енді ұжымдастырудың салдарын айтатын болсақ, бұл біріншіден әлеуметтік экономикалық үлкен қазақ еліне шығын әкелді. Жаңағы айтып отырған мал басының кемуі 40 миллионнан 4 миллионға дейін. Сонымен қатар демографиялық катастрофа болғанын біз айтып өтуіміз керек. Бұл әлемдегі санаулы қана тарихи оқиғалар, мысалы Украинада осы жылдары шаруаларында да осындай ашаршылық болған, бірақ Украинадағы
шаруашылықтардың күйреуімен Қазақстандағы демографиялық апатты салыстыруға мүлде болмайды. Өйткені Украинадағыдан қарағанда қазақ елінде болған алапаташтық бірнеше есе көп екенін айтуымызға болады. Сондықтан да қазіргі тарихшылардың, әсіресе қазіргі біздің қазіргі заман тарихшылардың сол кездегі большевиктік саясаттың жүргізіп отырған саясатын, мысалы, Екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі фашистік Германияның адамдарға қолданған, мысалы, концлагерлерде, сонымен қатар мына еврейлерге қолданған саясатымен салыстыруы өте орынды деп айтамыз. Өйткені ұжымдастыруды, біріншіден, кеңес үкіметі оны ғылыми жағынан зерттеп халыққа ұсынған жоқ, бірден экстенсивті түрде бір халықтың ғасырлар бойы эволюциялық жолмен дамып келе жатқан шаруашылық дәстүрді былай қарап отырсаңыздар, эволюциялық жолмен емес, төңкерістік жолмен шаруашылықты, ғасырлармен өтетін шаруашылықты бірден отырықшылыққа жіберу, бұл үлкен алапат трагедияға айналғанын біз осыдан көруімізге болады. Ал 1933 жылы партиялық билік бұл қателікті түсінді. Соның 33 жылы Құрамысов бастатқан, Голощекин бастатқан Қазақстан басшылары өзінің қызметтерінен қуылады. Сонымен қатар қазақ халқына тартып алынған малдары қайтадан қайтарылып береді. Бірнеше миллион пот астық тұрғындарға тегін таратылады. Ендігі колхоздар шын мәнінде жоспарлы түрде орналғанын айтуымызға болады. Голощекиннен кейін келген қазақ билігіне бұл жақсы біледі Левон Мирзоян болатын. Мирзоянның кезінде жұмдастыруға байланысты көптеген олқылықтардың орны толтырылып деп айтамыз. Шаруашылықтар, мысалы, Қытайға асып кеткен, Монғолияға асып кеткен қазақ шаруашылықтары, бірнеше мың шаруашылықтар қайтадан көшіп келді. Жұмдастырудың салдары қазіргі Қазақстан, тәуелсіз Қазақстанның өзінде де көрініп отыр деп айтуымызға болады. Біріншіден, жұмдастыру қазақ халқының дәстүрлі шаруашылығын күйретті. Екіншіден, қазіргі уақытта да, мысалы, қазақ халқының сандық пайызы 21-ші ғасырда қазіргі уақытта 70%-дан жаңа жетуінің себебі де, былай қарасаңыздар, 1920-30 жылдарда болған ұжымдастырудың нәтижесінен деп толықтай айтуымызға болады. 1997 жылы ұлттық тарихты зерделеу жылы болып жарияланғанын жақсы білеміз. Сол жылдан бастап 31 мамыр ашаршылық құрбандарын еске алу болып жарияланған болатын. Осы уақыттан бері жыл сайын ашаршылыққа байланысты бейнефильмдер, үлкен халықаралық конференциялар, мысалы, ұйымдастырылып жатыр. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бастап бұл проблема ашық айтыла бастады. Әсіресе біздің тарихшыларымыз Талас Омарбеков, Мәмбет Қойгелдиев, тағы көптеген Мақаш Тәтімов демограф атақты. Осы тарихшылардың, демографтардың зерттеулерімен ол кісілер біздің мына Орынбор архивтерінде, Мәскеудің мұрағаттарында, сонымен қатар Қазақстан Республикасының президентінің мұрағаттарындағы көптеген құпия істерді ашып, сол кездегі ашаршылықтың орын алуын, ұжымдастырудың шын мәнінде де үлкен қателіктермен жүргендерін ашып берді. Қазіргі уақытта бұл мәселе мемлекеттік деңгейде қарастырылып, қарап отырсаңыздар, барлық құпия істер біздің халқымызға жарияланып отыр. Сондықтан да біз жыл сайын 31-30 мамыр күндері осы мәселені жастардың арасында, студенттердің арасында, зиялы қауымның арасында көтеріп, осындай зобалаң, жұмдастырудың салдарынан болған зобалаң енді қайталанбау керектігін айтып, акциялар бар, конференциялар өткізіп отырамыз. Сондықтан да тарихта бір жақсы мәселе бар, өткеннен салауат алып, болашақты құру деген сияқты. Сондықтан да бұл ұжымдастыру мәселесі қазақ тарихындағы ең қасіретті кезеңдердің бірі болғандығын айтып өтуіміз керек.